Бүгін Түркістан облысының әкімі Өмірзақ Шөкеев апталық аппараттық мәжілісті Арыс қаласында өткізді. Жиында оқыс оқиғадан зардап шеккен аймақты қалпына келтіру мәселесі талқыланды. Өңір басшысы қысқа мерзімде тұрғындарға жағдай жасап, осы жауапты міндетті отаншылдықпен, жанашырлықпен атқару керектігін айтып өтті. Аппарат мәжілісінде Атрау, Қарағанды, Жамбыл, Маңғыстау, Шығыс Қазақстан облыстар және Нұр-Сұлтан қаласы әкімінің орынбасарлары мен жауапты өкілдерінің мәліметтері тыңдалды. Самұрық қазына әліқуат қоры мен Қазақстан Республикасы Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының жауапты өкілдері де өздеріне тапсырылған жұмыстардың барысы туралы баяндады. Аудан әкімінің орынбасарлары да өздеріне жүктелген аумақ бойынша есеп берді. Бүгінде Арыс қаласындағы үйлерді тексеру, құрылыс нысандарының жобалық сметалық құнын есептеу жұмыстары жүргізіліп жатыр. Кейбір үйлердің терезелері ауыстырыла бастаған. Барлық сектор бойынша үйлерді тексеру, акт толтыру жұмыстары аяқталуға жақын. Мердігерлер анықталып, құрылыс бригадалары жасақталған. Мен осында бір ай болып, құрылысты күнде басында тұрып қадағалаймын. Егер қай аудан ұйымдастыра алмаса, жауаптысын жұмыстан босатамын. Ал жауапты облыстар мен қалалар салғырттық танытса, үкімет басшысына мәлімдеймін. Халықтың мұқтажын жедел шешуіміз керек. 17 сектордың жұмысын жандандыру қажет. Әрбір сектордың жұмысын аудан қала әкімдерінің орынбасарлары және Арыс қаласынан бір жауапты өкіл жалпы саны 51 адам үйлестіреді.